Сәлем, достар! Менің есімім Мусина Гүлдерай. Сіздерді өз каналымда көріп отқаныма өте қатты қуаныштымын. Бүгін біз екінші сабақта комбинезонның қолы мен аяғын тоқитын боламыз. Тоқылу жолы өте оңай, ешқандай қиындығы жоқ. Ендеше кеттік менімен бірге болыңыздар. Біз алдыңғы сабақта комбинезонның осы түгел алдын тоқыдық. Енді біз қазір аяқ жағын тоқитын боламыз. Ең алдымен біз мына алдын қосатын боламыз. Яғни комбинезонның алдыңғы бөлігін қосу керек. Камераны жақындатайын, мінекей. Бізде міне бірінші бағанда тор көзіміз тұр, яғни бір өрмелі шарды алдық. Келесі тұрған міне ұзын бағанның қасында тұрған қысқа баған бар ғой. Сол қысқа бағанға так. Мінекей. Так. На ұзын баған қысқа емес, на ұзын бағаны тұр ғой мінекей. Қысқа баған мен ұзын бағаның ортасында тор көз тұр. Сол тор көзге осылай крючогымызды кіргізіп, осылайынан бірден біріктіріп жібереміз. Мінекей. Енді екі үрмелі шар алдықта, бұл бірінші баған болса, келесі баған тоқимыз мінекей. Яғни келесі баған тор көздері бір-бірімен сәйкес келуі керек. Осылайынан екі жақтан ортасынан кіргізіп, бағандарымызды тоқимыз. Мінекей, келесі бағанымызды тоқимыз. Мінекей, енді бізде так, тағы да келесі бағанымызды тоқып аламыз. Түгелмен тоқыдық бағанымызды. Енді мінекей мында бер жағында ұзын баған тұр, байқадыңыздар ма? Яғни сол ұзын бағанды тоқимыз бер жағынан алып. Мінекей бізде ортасы қосылды түгелмен. Енді келесі бағандарымызды тоқимыз. Яғни бер жағынан міне ұзын бағанды тоқимыз. Крючок қасыпты екі рет іліп аламыз да ұзын бағанымызды тоқимыз. Кейін қысқа бағанды тоқимыз. Кейін неке қысқа бағанның үстінен қайтадан ұзын бағанды тоқимыз. Ұзын бағанның үстінен қысқа бағанды тоқимыз. Қысқа бағанның үстінен ұзын бағанды тоқимыз. Ұзын бағанның үстінен қысқа бағанды тоқимыз. Неке дәл осылайынан түгелімен айналдырып тоқып шығыңыздар. Мінекей түгелімен айналдырып тоқып шықтым. Көріп тұрсыздар, енді міне соңында бір ұзын алдым, бір қысқасын алдым. Енді біз мында мінекей бірінші тұрған тор көзі бар ғой міне. Ой, мында екі үрмелі шар алдық, соның екіншісіне крючокты кіргізіп осылай біріктіреміз. Енді бір үрмелі шарды аламыз, кері қарай аударамыз. Міндетті түрде кері қарай аударыңыздар. Осылай аударған күйінде мында бірінші тұрған тор көзге осылай тор көздерімізді істейтін боламыз. Келесі жерінен тағы да дәл осылайынан неке тор көздер шығарамыз, яғни бағандардың үстінен осындай тор көздерді түгелімен айналдырып шығасыздар. Мінекей мен түгелімен айналдырып тоқып шықтым. Көріп тұрсыздар. Енді келесі қатарын тоқитын боламыз, яғни неке соңында мен біріктірдім, енді екі тор көзін аламын да кері қарай аударамын. Кері қарай аударғанда біз мына алдындағы бағандарды тоқып шығамыз, яғни бірінші бағанымыз дайын. Так, енді біз келесі бағандарды алатын боламыз. Ең алдымен ұзын қысқа, ұзын қысқа деп манадай аламыз ғой. Ең алдымен крючокқа жіпті екі рет орап аламыз. Мында мінекей келесі тұрған тор көзі бар, ой бағаны бар ғой, соған кіргізіп міне ұзын бағанды алдық. Келесі тор көзге кіргізіп қысқа бағанды аламыз. Крючокқа жіпті орап аламыз да келесі тұрғанына тағы да ұзын баған аламыз. Келесі қысқа бағанды аламыз. Келесі енді ұзын бағанын аламыз. Келесі так, мында енді міне көрдіңіздер ма? Ұзын бағанға келдік, ұзын бағаннан енді қысқа бағанды аламыз. Тағы да крючокқа жіпті іліп аламыз да қысқа бағаннан ұзын бағанды шығарамыз. Мінекей келесі қысқа
келесі ұзын бағанды шығарамыз. Түсінікті деп ойлаймын, неке дәл осы айынан түгелмен айналдырып тоқып шығасыздар, ұзын қызға ұзын қызға етіп айналдырып тоқыйсыздар да, неке. Мен мені түгелмен айналдырып тоқып шықтым, ұзын қысқа етіп. Енді бір үрмелі шарды алдым, біріктіргеннен кейін енді кері қарай дәл осылайынан аударамыз міндетті түрде. Кері қарай аударғаннан кейін келесі тұрған торгөз бар ғой, соған кіргізіп неке дәл осындай торгөздерді шығарамыз. Әр бағанның үстінен торгөздерімізді шығарамыз. Неке осылайынан айналдырып түгел торгөздерді айналдырып түгелмен шығарамыз. Неке мен түгелмен айналдырып біріктірдім түгелмен. Енді біз мына мен мен мына қақ ортасынан бөліп алдым, неке маркермен белгілеп қойдым ортасын. Ешқандай да мен еш жағын есептеген жоқ, неке артынан да белгіледім ортасын, мұн жағынан да мына жағынан да есептемедім. Қақ ортасынан өзіңіз дәл осылай белгілеп аласыз. Осындай қылып белгілеп алыңыз сіздер де мінекей. Енді біз келесі қатарын тоқитын боламыз. Яғни неке біз бағана былай айналдырып тоқыдық қой, енді бер жағынан тоқимыз. Бізге узорымыз көріну үшін бер жағынан тоқып аламыз. Мен қалай ортасынан бөлдім, сіздер де видеоны стопқа қойып дәл солай ортасына бөліп алыңыздар. Енді біз так екі үрмелі шар аламыз неке. Кейін крючокқа жібімізден іліп аламыз да екі рет орап аламыз неке. Бірінші ұзын бағанды жүргіземіз. Кейін келесі біз енді қысқа бағанды жүргіземіз неке. Енді бізде біз мына маркердің тұсына келдік. Маркердің бойындағы бірінші тұрған торгөз бар ғой мінекей. Содан біз екі баған шығарамыз неке. Бірінші келесі екінші бағанды шығарамыз. Крючокқа жіпті іліп аламыз да мына маркердің үстінен ұзын бағанды жүргіземіз. Енді бағана екі баған алған жерге крючогымызды кіргізіп дәл сол жерден тағы да екі баған шығаратын боламыз неке. Дәл осылайынан келесі тұрған маркерге дейін тоқисыздар. Мінекей мен келесі тұрған маркерге дейін тоқыдым. Қазір сіздерге көрсетейін. Так, бізде міне мында, яғни бір ұзын алдық, бір қысқа аламыз. Қазір бізде маркер мінекей қысқа бағанда тұр маркеріміз. Яғни міне бір қысқа аламыз. Келесі маркердің тұсынан енді біз екі баған шығарамыз бір торгөзден. Енді бір ұзын ұзын бағанды шығарамыз, яғни маркердің үстіне мінекей ортасына кіргіземіз да ұзын бағанымызды шығарамыз. Енді дәл сол маркердің артынан бағана екі баған алдық қой, дәл сол жерден тағы да екі бағанды шығарамыз неке. Келесі тұрған торгөзден енді бір қысқа бағанды шығарамыз. Енді да келесі қысқа бағаннан енді ұзын баған шығарамыз. Ұзын бағанның үстінен қысқа бағанды шығарамыз. Қысқа бағанның үстінен ұзын бағанды шығарамыз. Ұзын бағанның үстінен қысқа бағанды шығарамыз. Неке. Ешқандай да қиындық жоқ. Ұзын қысқа деп дәл солайынан неке осылайынан тоқи береміз. Осылайынан айналдырып тоқиымыз. Кейін мына жерге келгеннен кейін так мына жерге дейін келіп тоқып аламыз. Сосын бағанағыдай тағы да үстінен торгөздерді алып түгелімен айналдырып тоқимыз. Мінекей мен үстінен торгөздерді алып тоқып шықтым, түгелімен айналдырып тоқып алдым. Енді сіздерге келесі қатарды көрсетем. Яғни мен бір үрмелі шар алдым. Кейін бізде мында так мына қысқа баған тұр ғой, соның үстінен ұзын бағанды шығарамын бірінші.
Кейін қысқа бағанды шығарамын. Келесі бізде мінекі маркердің тұсына келді. Қол маркердің тұсында, яғни так 3 қысқа баған тұр. Яғни қазір сіздерге көрсететін боламын. Ең алдымен біз бірінші тұрған бағанынан, қысқа бағанынан ұзын бағанды шығарамыз. Келесі қысқа бағанның үстінен енді қысқа бағанның өзін шығарамыз да. Келесі міне ұзын қысқа бағанын ұзын баған шығарамыз. Енді маркердің бойына келдік. Так. Маркердің бойына келдік. Неке? Бір баған аламыз. Келесі дәл мына ұзын бағанның өзін аламыз. Бұл жерде бағанағыдай екі баған шығармаймыз. Бірден бір баған, бір ұзын баған. Сосын келесі тұрған, так, келесі тұрған баған бар ғой мінекей. Сол жерден қысқа баған аламыз. Сосын ұзын, сосын қысқа мінекей. Тағы көрсетемін қазір міне. Қысқа бағанды аламыз. Кейін енді ортасында тұрған қысқа бағаннан так. Бірінші тұрған қысқа бағанды аламыз. Келесі міне. Ортасынан қысқа бағанды аламыз да, келесі тұрған жерінен ұзын бағанды аламыз. Ұзын бағанның үстінен қысқа бағанды аламыз. Қысқа бағанның үстінен ұзын бағанды аламыз. Неке? Ешқандай да қиындығы жоқ. Осылайынан тоқиымыз. Мына жерден түгел айналдырып кетеміз. Неке? Мына жерде де дәл сондай ешқандай қиындығы жоқ. Мінекей мен тоқып болдым қыздар. Түгелімен артында бағанағыдай етіп тоқисыздар. Үстінен бір торкөздерді аламыз. Кейін мінекей дәл осылайынан бөліп аламыз. Яғни мен бұл жерде жіпті уже кесіп тастадым. Себебі керек емес. Мен дәл осылай ортасынан өзім бөліп алдым. Ең бірінші мен ортаңғы бөлігін белгілеп алдым. Кейін шеткі бөлігін белгілеп алдым. Яғни 1-еу, 2-еу, 3, 4, 5. 5-еу белгілеп алдым. Келесі жағынан санайық мінекей. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Мінекей 5-ші тұрған бағанға қойдым. Маркермен белгілеп алдым. Не үшін бұны белгілеп алдым? Яғни біз так, ауын тігетін боламыз. Артынан белгілеудің қажеті жоқ. Барлығы белгілі көрініп тұр. Ешқандай қиындығы жоқ. Сондықтан да белгілеудің қажеті жоқ. Егер де сіздер шатасам десеңіздер, белгілеп алсаңыздар болады. Ең алдымен біз жіпті осылайынан X таба аламыз да. Яки бір торкөзін жасап аламыз. Кейін біз мына жақтағы бағанға, яғни ең алдымен ортасын бірдей қылып тең қылып алыңыздар. Ортаңғы бағаны мен алдыңғы бағандағы маркерімізді белгілеп алдық, соны бірдей қыламыз. Ең алдымен біз бұны киімімізді теріс қарай аударып аламыз да, сол теріс қараған күйінде тігетін боламыз. Ең алдымен неке ортасы міндетті түрде белгілеп алыңыздар. Ортасы мен ортасы бірдей болып тұруы керек. Кейін жан жағындағыларын тігіп аламыз. Так, неке осылайынан ортасын ұстап бірінші бірдей етіп белгілеп алыңыздар. Өздеріңізге ыңғайлы болады қыздар. Енді міне белгілеп алдық. Ортасы осылайынан тұр. Так, міндетті түрде дұрыстап қарап алыңыздар. Қисық болып кетпесін. Себебі біз кейін қазір аяғын тоқитын боламыз. Ең алдымен бұл ауын бітеп аламыз. Біз мұ жақта 5-еу қалдырдық қой. Бұл жақта да 5-еу болу керек. Солайынан санап алыңыздар. Міне бірінші тұрған торкөзге крючогымызды кіргіземіз. Келесі тұрған неке маркердің тұсында тұрған торкөзге крючокты кіргізіп. Так. Неке. Жіпті іліп аламыз да, екеуінен өткіземіз. Келесі тұрған торкөзге кіргіземіз крючогымызды. Ар жағында тұрған торкөзге кіргізіп, тағы да мына екеуінен өткіземіз. Кейін келесі тұрған жерінен тағы да алып екеуінен өткіземіз. Келесі тұрған жерінен алып тағы да өткіземіз торкөзді. Мінекей. Мына астындағы жіпті бірге алып жүріңіздер.
себеби астында ол билинбей калады, көрүнбөй калады. Дәл осылай тор көздерді алып, яғни біз бітейтін боламыз. Неге келесі тұрған тор көзге кіргіземіз. Екі тор көзді бірге алып, осылайынан біріктіретін боламыз. Келесі тұрған тор көзге кіргіземіз. Келесі тұрған тор көзге кіргіземіз. Тағы да кіргіземіз. Мінекей біз соңғысына келдік, яғни. Мінекей. Түгелімен тоқып болдық. Артық қалған жіпті біз қиып тастаймыз. Оң жағынан қарағанда ешқандай тігісі ондай қатты білінбейді, жақсы болды. Қыздар, мінекей мен бір аяғын тоқып алдым, себебі сіздерге барлығы түсінікті болуы үшін. Яғни аяғын тоқып алдым. Келесі аяғын қазір сіздерге көрсететін боламын, оны бірге тоқимыз. Мінекей мен мына аяғын тоқыдым. Біз мына бұрышынан бастап есептейік, яғни так. Так. Бұрышына қоямыз. Менде яғни мінекей так 16.5 шығып тұр. Яғни резинкасына дейін, былай резинкасымен түгел есептейтін болсақ, бізде 21 болып тұр. Резинкасын бөлек есептейтін болса, менде мінекей 5.5 сантиметр болып шығып тұр. Сіздерде енді басқаша шығуы мүмкін, яғни ол міндетті емес. Мен сіздерге одан да қанша қатар тоқу керек, соны айтатын боламын. Яғни біз резинкасына дейін 8 қатар тоқимыз, резинкасын біз 5 қатар тоқимыз. Сондықтан да өлшеудің ондай қатты қажеттігі жоқ. Енді біз мына аяғын көрсететін боламын, қалай тоқу керектігін. Так, ең алдымен жіпті аламыз. Жіпті осылай қолымызға X-тап орап аламыз да, екі бірінші тор көзімізді шығарып аламыз. Енді бірінші тор көзімізді шығарып алғаннан кейін біз мында так. Мына ұзын баған тұр ғой. Со ұзын бағанның үстіндегі тор көзден аламыз. Мына бірінші тұрған со тор көзден неке шығарамыз осылайынан. Енді бір үрмелі, келесі екінші үрмелі шарт аламыз. Кейін мында мінекей қысқа баған тұр. Келесі ұзын баған тұр. Яғни біз мына ұзын бағанның үстінен қысқа баған шығарамыз. Енді қысқа бағанның үстінен ұзын бағанды шығарамыз. Келесі мында ұзын бағанның үстінен қысқа бағанды шығарамыз. Енді қысқа бағанның үстінен ұзын бағанды шығарамыз. Ұзын бағанның үстінен қысқа бағанды шығарамыз. Келесі қысқа бағанның үстінен ұзын бағанды шығарамыз. Келесі, яғни тоқылу жолы өте оңай, көріп тұрсыздар, түгелмей айналдырып тоқыңыздар. Так, неке біз мына тоқыдық, шеткі жағына келдік, яғни мінекей біз қысқа баған алдық, кейін одан кейін неке ұзын бағанды алдық. Енді мында бағана екі үрмелі шар алдық, соның екіншісіне крючокты кіргізіп, осылайынан біріктіреміз. Енді бір үрмелі шар аламыз. Кері қарай аударамыз. Біз енді бағанағыдай тек тор көздердің өзін түгелімен тоқып шығамыз. Яғни бағандардың үстінен тор көздерді шығарамыз неге. Дәл осылайына айналдырып тоқи бересіздер. Ешқандай нәрсені қоспаймыз, алмаймыз. Сондықтан да тек үстінен осылай тор көздердің өзін тоқып шығасыздар түгелімен. Айналдырып тоқисыздар. Неге айналдырып тоқыдым? Екі сіздерге көрініп тұрған шығар. Енді бірінші тұрған тор көзге крючокты кіргізіп, осылай біріктіремін. Екі үрмелі шар аламын. Екі үрмелі шар аламын да кері қарай аударамын. Неке? Енді кері қарай аударғаннан кейін біз бағанағыдай тағы да бағандар тоқимыз. Ұзын қысқа деген сияқты. Мінекей қысқа баған тұр ғой бізде. Сол қысқа бағанның үстінен бірінші ұзын бағанды шығарамыз. Енді ұзын бағанның үстінен қысқа бағанды шығарамыз.
Енді да қысқа бағанның үстінен ұзын бағанды шығарамыз. Ұзын бағанның үстінен қысқа бағанды шығарамыз. Қысқа бағанның үстінен ұзын бағанды шығарамыз. Тағы да мінекей. Қысқа баған, кейін ұзын бағанды шығарамыз. Кейін қысқа бағанды шығарамыз. Мінекей. Дәл осы лайны түгел айналдырып тоқисыздар. Кейін келесі тағы да торгөздер тоқисыздар. Яғни мына аяғы сияқты түгел мен осы лайнының резеңкісіне дейін тоқыңыздар. 8 қатар тоқуымыз керек. Сосын резеңкісін көрсететін боламын, қалай тоқу керектігін. Мінекей мен түгел мен дәл осындай қылып тоқыдым. Ешқандай нәрсесін қоспаймыз, яғни 8 қатар шықты менде. Енді осы резеңкасын тоқитын боламыз. Резеңкісін тоқу өте оңай. Ол үшін бізге 3-ші номерлі крючок қажет болады. Сол 3-ші номерлі крючокпен тоқса, ол кішкене қысып, андай кішкене тарлау етіп істейді. Ең алдымен крючокқа осылай жібімізді кіргізіп аламыз да. Бір екі үрмелі шар шығарамыз, кері қарай аударамыз. Енді біз келесі тұрған торгөзден жай бағанның өзін шығарамыз. Неке келесі тұрған торгөзден тағы да баған шығарамыз. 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 Дәл осындай бағандарды мінекей түгелімен айналдырып тоқып шығасыздар. Мінекей мен түгелімен бағанның өзін тоқып шықтым. Енді біз мұнда екі үрмелі шар алдық қой. Сол екінші тұрған торгөзіне крючокты кіргізіп осылай біріктіремін. Енді тағы да екі үрмелі шар аламын. Крючокқа жіпті іліп аламын да. Мұнда мінекей астында бер жағына қарап тұр. Ұзын баған келесі қысқа баған арт жағына қарап тұр ғой. Біз енді бұл резеңкісінде ондай маңыздылығы жоқ. Сондықтан да бірінші бер жағынан аламын. Кейін енді арт жағынан алатын боламын. Кейін неге бер жағынан аламын бағанды. Кейін енді арт жағынан аламын бағанды. Неге енді так. Енді бер жағынан аламын. Кейін ар жағынан аламын. Тағы да енді бер жағынан аламын бағанды. Кейін ар жағынан аламын. Мінекей дәл осылайынан түгелімен айналдырып тоқыңыздар. Мінекей мен түгелімен тоқыдым. Енді келесі қатарын көрсетемін. Алдымен мінекей менде бер жағынан болды соңғысы. Соңғы бағаны. Енді екінші тұрған мінекей торгөзге крючогымды кіргізіп осылай біріктіремін. Тағы да екі үрмелі шар аламын. Крючокқа жіптеліп аламын да мінекей бер жағына қарап тұрған бағанын бер жағынан аламын. Келесі бағанды мінекей арт жағына қарап тұр ғой. Сол арт жағынан аламын бағанды. Кейін енді бер жағынан аламын бағанды. Кейін мінекей арт жағына қарап тұрған бағанды арт жағынан аламын. Кейін мында бер жағынан аламын. Яғни мінекей біз 3 баған тоқыдық. Енді тағы да 2 баған тоқып, біз 5 бағанды тоқуымыз керек түгелімен. Яғни бізде резеңкісі шығады. Мінекей түгелімен тоқыдым. Қазір түгелімен екі аяғында түгел бірдей бітірдім. Екі жағыда бірдей, ешқандай несі жоқ. Артық жібін кесіп тастадым. Енді қол бөлігін тоқитын боламыз. Қол бөлігін тоқу үшін жаңағыдай жіпті тағы да осылайына экстап аламыз да ортасына өткізіп бір торгөзімізді шығарып аламыз. Неге? Торгөзімізді шығарып алдық. Енді біз қол бөлігін тоқимыз ғой. Қол бөлігінің яғни неге? Бізде мына бірінші тұрған торгөз бар ғой, соған крючок кіргіземіз. Яғни біз бағана 4 не алдық қой, соның мінекей қол бөлігінің сызығы тұр ғой, байқасаңыздар, сол сызықтың үстінен аламыз. Енді мінекей бір торгөзін шығарамыз. Келесі тұрған торгөзде мінекей бағанан торгөздерді осылайынан түгелімен шығарып аламыз. Біріншіден
тор көздерді түгелмен шығарып алуымыз керек. Себебі бізге келесі узорды тоқылуы үшін. Тағы да мінекей. Мына тұрған бағанның үстінен тор көз шығарамыз. Келесі тұрған бағанның үстінен тағы да тор көз шығаратын боламыз. Осылайынан бағандардың үстінен тор көздерді шығарып аламыз. Яғни түгелімен айналдырып шығарып алуымыз керек. Мына жерге дейін тоқыңыздар, ары қарай көрсетемін. Біз неке түгелімен айналдырып тоқыдық. Біз мына ортасында 4 баған тұр ғой. Бағана 4 үрмелі шаралдық, сол жерде мінекей тоқитын боламыз. Яғни біріншісін, келесі екінші баған тоқимыз. Келесі үшінші тор көз тоқимыз дегенім. Неке үшінші тор көз тоқыдық. Төртіншісін, яғни сәкедеміз де, мұнда бірінші тұрған тор көзге крючокты кіргізіп, осайынан біріктіріп жібереміз. Енді екі үрмелі шар аламыз. Кері қарай аударамыз. Кері қарай аударып аламыз. Так, енді біз бұнда, яғни крючокқа жіпті орап аламыз. Так. Бұнда енді біз бірінші крючокқа жіпті орап аламыз да, бірінші тұрған бағаннан, яғни қысқа бағанды жүргіземіз, келесі тұрған бағаннан енді ұзын бағанды аламыз. Мінекей, мына тұрған бағаннан, ана ортасында бағанды ұстап кетеміз де, мына тұрған бағаннан аламыз. Яғни, енді біз мұнда так, мына келесі тұрған бағанға кіргіземіз. Мына тор көзге, яғни бағана бағанның үстін алдық қой, ұзын бағанды соның қасында тұрған тор көзге кіргізіп, қысқа бағанды жүргіземіз. Келесі тұрған мұнда, мінекей, бағаннан ұзын бағанды аламыз. Кейін мұнда мінекей сызық тұр ғой, яғни соған қарсы істеуіміз керек. Қысқа бағанды шығарамыз сызықтың үстінен. Келесі енді мұнда мінекей ұзын бағанды шығарамыз. Келесі қысқа бағанды шығарамыз. Келесі ұзын бағанды шығарамыз. Келесі қысқа бағанды шығарамыз. Тағы да келесі мінекей ұзын бағанды шығарамыз. Дәл осылай айналдырып істейсіздер түгелімен. Так, кейін мындай тор көздерін шығаруымыз керек тағы да. Яғни біз мына аяғын тоқыдық қой, дәл солайынан тоқисыздар. Ешқандай да қиындығы жоқ қыздар. Тек бастарыңызды істетсеңіздер болғаны түсінікті емес деп бас ауыртпаңыздар. Сондықтан да аяғын қалай тоқыдық, қол бөлігінде дәл солайынан тоқисыздар. Резинкасында дәл солайынан 5 қатар етіп тоқисыздар. Ешқандай да қиындығы жоқ. Кештегенде қоспайсыздар. Мен қалай бастадым, солай тоқыңыздар сіздер де соңына дейін. Мінекей мен қол бөлігін түгелімен тоқыдым. Ешқандай нәрсені қоспадым, ешқандай нәрсені алмадым. Бағана аяғын қалай тоқыдым, дәл солайынан тоқыдым. Екі жақ қолы да бірдей, резенкісі да бірдей. Сонымен мен қол бөлігінде неше қатар тоқыдым, сіздерге айтып өтейін. Мына мойын бөлігінен міндетті түрде мойын бөлігіне мына резенкасына дейін санайтын болсақ, бізде 16 қатар болып шықты түгелімен. Енді резенкасын санаудың қажеті жоқ шығар деп ойлаймын. Жалпы ол енді 5 қатар болып шығады. Яғни мінекей біз қол бөлігін тоқыдық түгелімен. Мына аяқ бөлігінде түгелімен тоқыдық. Ешқандай да қиындық болған жоқ деп ойлаймын. Барлығы түсінікті түсіндірілген. Сондықтан да менімен бірге тоқығандарыңызға көп-көп рахмет. Біз бұл екінші сабақта аяқ бөлігі мен қол бөлігін тоқып алдық дегенмен, енді бізде үшінші сабақ мойын бөлігін тоқимыз, және де ілгегін тігетін боламыз. Оны келесі сабақта айтатын боламын. Менімен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Келесі сабақта кездескенше.